Күннің ыстылығы сонша, даладағы жайылып жүрген малдың бәрі ауылға кіреді. Сол жері қиындау, бірақ қасқаларды аяйсың, қайтесің енді. Шыбындап, ана жақта сиырлар кіріп жатыр ауылға. Мына жерде жылқылар кіріп тұр. Ауылдың іші тынық болып, кішкене әйтеуір шыбыннан аз болады ау деймін соған қарағанда. Дала жақ мүлдем ыссы шығар. Көлеңкелеп келіп тұрады осылай, міне, шыбындар. Ай, шыбындар деп ғой, жылқылар көшеде тұр қазір. Енді көп адам сөйлейді сосын. Анау, мынау, мынаусы, міне, айғыр екен. Мойнына анадай не байлап қойған, түнде жарық беріп тұратын лента байлап қойыпты. Міне, мынау айғыры. Осы айғыр, көрдіңіздер ма, қалай қайырады басын еңкейтсе.